бүгін сенат әскерилерді тұрғын үймен қамтамасыз ету туралы заңның жобасын мәжіліске қайтарды депутаттар әскерилердің құқықтарын реттеу туралы нормаларға өзгертулер енгізуді жөн көрді бұл заң жобасы әскери қызметшілердің әлеметті қорғалуын қамтамасыз етуге бағытталған мысалы мүмкіндігі шектеулі баласы барлар қызметтік пәтерлерін ақысыз жекешелендіре алады қайтыс болған әскерилердің отбасылары да әлеуметтік жағынан қамтылады құжатта оларға модульді тұрғын үй салуда қаралған геосаяси жағдай өзгерсе ол баспана еш шығынсыз басқа өңірлерге тасымалданады ал бір азаматтың мемлекеттен екі рет үй алуына қатаң тыйым салынады сондай ақ әскерилердің жауапқа тартылуы шен алғандағы жас мөлшері мен жұмыстан шығу тәртібі бекітіледі әскери қызметшілердің және арнаулы мемлекеттік органдар қызметкерлерінің жұмыстары аса жауапты екені белгілі сол себепті оларды және олардың отбасы мүшелерін құқықтық материалдық және әлеуметтік қорғау мемлекеттің маңызды міндеттерінің бірі бүгін қаралған заң жобасы әскери қызметшілердің тұрғын үй қатынастары саласындағы құқықтарын қосымша реттеуді көздейді Сонда құжатта әскери және арнаулы мемлекеттік органдар қызметінің өткеру тәртібін жетілдіру мәселелері де қамтылған